Диктанттың тақырыбы Абайдың 7-ші қара сөзінен. Жас бала анадан туғанда екі түрлі мінезбен туады. Біреуі іштем, жесем, ұйықтасам деп тұрады. Бұлар тәннің құмары. Бұлар болмаса тән жанға қонақ үй бола алмайды. Хәм өзі өспейді, қуат таппайды. Біреуі білсем екен демекілік. Не көрсе, соған талпынып жалтыр-жұлтыр еткен болса, оған қызығып, аузына салып, дәмін татып қарап, тамағына, бетіне басып қарап, сырнай керней болса, даусына ұмтылып, онан ержетін кірегенде итірсе де, мал шуласа да, біреу күлсе де, біреу жыласа да, тұра жүріп, ол немене, бұл немене деп, ол неге үйдеді деп, бұл неге бүйтеді деп, көзі көрген, құлағы естігеннің бәрін сұрап, тыныштық көрмейді. Мұның бәрі жан құмары. Білсем екен, көрсем екен, үйренсем екен деген. Дүниенің көрінген, хәм көрінбеген сырын түгендеп, ең болмаса, денелеп білмесе, адамдықпен орны болмайды. Сол қуат жетпеген, мұй толмаған есіз бала күндегі бұл немене, ол немене деп бір нәрсені сұрап білсем екен дегенде, ұйқы, тамақ та есімізден шығып кететұғын құмарымызды ержеткен соң ақыл кіргенде орнын тауып ізденіп, кісісін тауып сұранып, ғылым тапқандардың жолына неге салмайды екеміз? Жазуға дайындаламыз. Жас бала анадан туғанда екі түрлі мінезбен туады. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам деп тұрады. Жас бала анадан туғанда екі түрлі мінезбен туады. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам деп тұрады. Жас бала анадан туғанда екі түрлі мінезбен туады. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам деп тұрады. Бұлар тәннің құмары. Бұлар болмаса, тән жанға қонақ үй бола алмайды. Бұлар тәннің құмары. Бұлар болмаса, тән жанға қонақ үй бола алмайды. Бұлар тәннің құмары. Бұлар болмаса, тән жанға қонақ үй бола алмайды. Хәм өзі өспейді, қуат таппайды. Хәм өзі өспейді, қуат таппайды. Біреуі білсем екен демекілік. Біреуі білсем екен демекілік. Біреуі білсем екен демекілік. Не көрсе, соған талпынып, жалтыр-жұлтыр еткен болса, оған қызығып, аузына салып, дәмін татып қарап, тамағына, бетіне басып қарап, сырнай керней болса, даусына ұмтылып, онан ержетін кірегенде, ит үрсе де, мал шуласа да,
біреу күлсе де, біреу жыласа да, тұра жүгіріп, ол немене? Бұл немене деп, ол неге үйтеді деп, бұл неге бүйтеді деп, көзі көрген, құлағы естігеннің бәрін сұрап, тыныштық көрмейді. Не көрсе соған талпынып, жалтыр-жұлтыр еткен болса, оған қызығып, аузына салып, дәмін татып қарап, тамағына, бетіне басып қарап, сырнай керней болса, даусына ұмтылып, оған ер жетін кіргенде, ит үрсе де, мал шуласа да, біреу күлсе де, біреу жыласа да, тұра жүгіріп, ол немене, бұл немене де, ол неге үйтеді де, бұл неге бүйтеді де, көзі көрген, құлағы естігеннің бәрін сұрап, тынышты көрмейді. Не көрсе соған талпынып, жалтыр-жұлтыр еткен болса, оған қызығып, аузына салып дәмін татып қарап, тамағына, бетіне басып қарап, сырнай керней болса даусына ұмтылып, онан ержетін кіргенде, ит үрсе де, мал шуласа да, біреу күлсе де, біреу жыласа да, тұра жүгіріп, ол немене, бұл немене деп, ол неге үйтеді деп, бұл неге бүйтеді деп, көзі көрген, құлағы естігеннің бәрін сұрап, тыныштық көрмейді. Мұның бәрі жан құмары. Білсем екен, көрсем екен, үйренсем екен деген. Мұның бәрі жан құмары. Білсем екен, көрсем екен, үйренсем екен деген. Мұның бәрі жан құмары. Білсем екен, көрсем екен, үйренсем екен деген. Дүниенің көрінген, хәм көрінбеген сырын түгінде, ең болмаса, денелеп білмесе, адамдықпен орны болмайды. Дүниенің көрінген, хәм көрінбеген сырын түгенде, ең болмаса, денелеп білмесе, адамдықпен орны болмайды. Дүниенің көрінген, хәм көрінбеген сырын түгенде, ең болмаса, денелеп білмесе, адамдықпен орны болмайды. Сол қуат жетпеген, мұй толмаған, ессіз бала күндегі бұл немене, ол немене деп, бір нәрсені сұрап білсем екен дегенде, ұйқы, тамақ та, есімізден шығып кете тұрған құмарымызды ер жеткен соң, ақыл кіргенде,
орнын тауып ізденіп, кісісін тауып сұранып, ғылым тапқандардың жолына неге салмайды екеміз? Сол қуат жетпеген, мұй толмаған, ессіз бала күндегі бұл немене, ол немене деп бір нәрсені сұрап білсем екен дегенде ұйқы, тамақ та есімізден шығып кете тұғын, құмарымызды ер жеткен соң ақыл кіргенде орнын тауып ізденіп, кісісін тауып сұранып, ғылым тапқандардың жолына неге салмайды екеміз? Сол қуат жетпеген, мұй толмаған, ессіз бала күндегі бұл немене, ол немене деп бір нәрсені сұрап білсем екен дегенде ұйқы, тамақ та есімізден шығып кететұғын құмарымызды ер жеткен соң ақыл кіргенде орнын тауып ізденіп, кісісін тауып сұранып, ғылым тапқандардың жолына неге салмайды екеміз? Абайдың 7-ші қара сөзінен. Жас бала анадан туғанда екі түрлі мінезбен туады. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам деп тұрады. Бұлар тәннің құмары. Бұлар болмаса, тән жанға қонақ үй бола алмайды. Хәм өзі өспейді, қуат таппайды. Біреуі білсем екен демеклік. Не көрсе, соған талпынып жалтыр-жұлтыр еткен болса, оған қызығып, аузына салып, дәмін татып қарап, тамағына, бетіне басып қарап, сырнай керней болса, даусына ұмтылып, онан ержеті кірегенде ит үрсе де, мал шуласа да, біреу күлсе де, біреу жыласа да, тұра жүріп, ол немене, бұл немене деп, ол неге үйдеді деп, бұл неге бүйдеді деп, көзі көрген, құлағы естігеннің бәрін сұрап, тыныштық көрмейді. Мұны бәрі жан құмары. Білсем екен, көрсем екен, үйренсем екен деген. Дүниенің көрінген, хәм көрінбеген сырын түгенде, ең болмаса, денелеп білмесе, адамдықпен орны болмайды. Сол қуат жетпеген, мұй толмаған есіз бала күндегі бұл немене, ол немене деп бір нәрсені сұрап білсем екен дегенде ұйқы, тамақ та есімізден шығып кететұғын құмарымызды ер жеткен соң ақыл кіргенде орнын тауып ізденіп, кісісін тауып сұранып, ғылым тапқандардың жолына неге салмайды екеміз?